Barchaga tag'i salom do'stlar, sizlar men sport jarayonlari, eng oxirgi jarayonlar tek qana bizda videoni boshlamas burun arnaga tirkelib, videoga like bosishni unutmangizlar. Burunga Alim chempioni Golovkin men Alimxon o'g'li jekpe-jekka chaqirdi. Birinchi o'rta salmoqdagi burunga Alim chempioni Jaime Munguia bapker Erik Morales chaqirdi o'rta salmoqdagi chempionlarning biri men jekpe-jek o'tkazuvga niyatda ekanini aytdi. WBA Super IBF чемпионы Геннадий Головкин Саул Канело Альварес жеңілгеннен кейін Мунгнян командасы Геннадий Головкинмен жекпе-жек өткізуді асыға күтіп жүр. Олар WBS белбеуінің иегері Джермал Чарло мен WBA тұжырымы бойынша әлем чемпионы Жәнібек Әлемханұлымен де кездескісі келеді. Головкинмен жекпе-жек өткізгіміз келеді. Бізге мұндай мүмкіндік қашан бұйыратынын күтеміз. Бұл біздің қандай деңгейде екенімізді көрсететін маңызды мүмкіндік болар еді. Бұл нұсқы іске аспаса, орта салмақта басқа екі чемпион бар. Жермал Чарло мен Жәнібек Әлемханұлы. Үш чемпионның бірі бізге жекпе-жек өткізуге мүмкіндік береді деп ойлаймын. Біз титулдық жекпе-жек өткізуді күтіп жүрміз. Мұндай мүмкіндік қашан туатынын көреміз. Оларға міндетті қарсылас атанамыз ба? Әлде олардың өзі бізге жекпе-жек өткізуге мүмкіндік бере ме? Бере ме? Белгісіз. Деді Моралес мексикалық баққа берген сұхбатында. Видеоға лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Чарло ма, Андраде ма, Абел Санчес Головкиннің келесі қарсыласы туралы айтты. Танымалы америкалық бапкер Абел Санчес орта салмақта WBA және IBF тұжырымдары бойынша әлем чемпионы қазақстандық Геннадий Головкиннің келесі қарсыласы туралы пікірді білдірді. Гердің айтуынша, Головкин келесі жекпе-жекті Джермал Чарло мен Димитриус Андрадемен жұдырықтасуға міндетті емес. Головкиннің қазір Андраде немесе Чарломен жекпе-жек өткізуіне ешқандай себеп жоқ. Ол тектерістік ештеңе ұтпайды. Қоғам әрқашан бір нәрсені қалайды. Иә, Чарломен жекпе-жекті қалайтын жанкүйер көп, бірақ олар оны жылдар бойы шақырып келеді. Джермал олардың тектерісті сәтті болу үшін ештеңе істемейді, деді Санчес. Еске салайық, Головкин карьерасында 3-ші рет 2-ші орта салмақтағы абсолют әлем чемпионы мексикалық Саул Канело Альваресті кездестіріп, төрешілердің бірауыздық қабылдаған шешіміне жеңіліп қалған болатын. Бекзат Нұрдәулетов келесі жекпе-жегі жайлы мәлімет жасады. Қазақстандық боксшы Бекзат Нұрдәулетов өзінің Instagram парақшасында кезекті жекпе-жекті жариялады. Басылымда Бекзат Нұрдәулетов кәсіпқой боксты келесі жекпе-жегін дайын екенін, оқу жаттығу процесін аяқтап, Польшаның Люблин қаласына аттанатынын атап өтті. Ер азығы жолда. Кәсіпқой бокстағы кезекті жекпе-жек алдындағы оқу жаттығу жиындарын аяқтап, Польшаның Люблин қаласына сапарға шықтық. 1 қазан күні сіздердің қолдауларыңызбен елімізді қуантып, көк байрағымызды желбіретуге бар күш-жігерімізді салатын боламын. Алға қазақ елі деп жазады Нұрдәулетов. Қазақстандық боксшы Бекзат Нұрдәулетовтің келесі жекпе-жегі өтетін күн белгілі болды. Адал Promoters промоутерлік компаниясы хабарлағандай, Бекзат 1 қазанда Люблин қаласында Польша рингіге шығады. Бекзаттың қарсыласы грузиялық боксшы Яго Кизерия болады. Айта кетейік, Бекзат Нұрдәулетов кейінгі жекпе-жегін 11 маусымда Ақтауда өткізді. Михаил Коханчинкті төрешілердің шешімімен жеңді. Нұрдәулетов әуесқойлар арасында әлем чемпионатында 2019 жылы алтын медаль алған. Кезірі болғанға дейін 5 тамыз күні Польшаның Мрагова қаласында жерлікті боксшы Павел Штипеннен жеңіліп қалды. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар.